Сәреке, сәлем, қалайсыңдар? Ережеп айының бүгін 6-шы күндік оразасын ұстадым. Соған осындай креативный қылып өзіме күшті кешкі ас жасадым. Қызым дейтін венский вафли пісіріп еді. Сосын кеше жәрмеңкеден жұма күні алған ғой, көкшетауский мед натуральный. Сол медымды қойдым. Содан кейін барып мынау өрік бар ғой, кәдімгі кепкен өрік, соны қойдым. Сосын изюм бар еді ғой менде. Сол изюм бар. Сосын күнді салат жасап қойғам, свекла мен капустадан араластырып. Дәмін дейтін, енді қазір аузымды ашқаннан кейін айтам, әлі қарамадым, бірақ цветі вообще күшті болып тұр. Содан кейін барып алдында Ақтөбеден супермаркеттен осындай шай алғам ғой, фруктовый чай. Солардан шай деймін деп шештім. Бірден күн ұзағына ораза болғаннан кейін қара шай ішкім келмеді, осылай фруктовый чай ішейін деп соны демдеп жатырмын. Үстіне сақылдақ қайнап тұрған ыстық судан құйдым. Содан кейін барып қақпағын жауып демдеп қойдым. Әрі қарай шайымды жалғастырайын деп менің чайниктің асты жабысып қалмасын деп астына тарелка қойып, одан кейін барып не жасағым ғой, мен айтпақшы, тағы да екінші салат жасағым ғой. Сонда қазір қоям. Мына жерде балама дейтін плов салдым. Мен ужинға плов пісірдім. Плов болғанда енді андай өзбекский, кереметский плов без, обычно қазақбайский күріш, морковь қосылған, етпен қосылған, осылай қазақбайский плов, короче. Соны қызым мен ұлыма салып қойдым. Енді қазір өзіме салам. Содан кейін айтпақшы, свекладан екінші тағы да салат жасадым. Тек қана свекланың өзінен ішіне чеснок құйдым да, майонез құймай, оливковое масло құйдым да. Сол екеуінен ғана жасадым. Содан кейін күндіз ағына мен ораза болғаннан кейін тамақтың дәмін қарай алмағандықтан мен мына жерде қызымнан сұрап жатырмын. Тамақтың дәмін қарап жіберші, ащы болып кеткен жоқ па, я болмаса тұзы аз емес па десем, қызым жоқ, мама күшті дейді. Сонымен алшақсыз енді отырыңдар ужин ішейік деп. Мына жерде біздің үйдің бұзық тентек баламыз бар, Ариф деген, ол ана жақта телефон қарап жатыр. Мен мына жерде екінші салатын қойып жатырмын, қызыл свекладан жасаған. Ол бұзық болса, мына жерде дейтін видеоны түсіртпе, айқай шу дейтін, ана жаққа телефон бердік те, бара қойшы, ана жаққа жата қойшы, құттай видео түсіріп алайық, ана жаққа жүріп қойғанбыз ғой. Соның арқасында видеомыз тып-тыныш болып күшті болып түсті. Содан кейін барып давай тамақ ішейік, ужин ішейік. Негізі мен жалпы аузымды ашып алғам ғой, бірақ ақшам намазымды оқып келіп, содан кейін барып осы жерде қайтадан тамақ жеп, дұрыстап ужин ішейік деп отырғанбыз. Мына жерде салаттың дәмін қарайын деп жатырмын. Вообще несі цветі дейтін вообще күшті болып тұр, андай әдемі болып. Содан кейін барып салатты өзім пісірген пловыма араластырып, бисмиллах деп аузыма салып жеп жатырмын. Дайындаған салатымды, тамақтарымды. Сонымен столға отырып тамағымызды іштік. Қызым, ұлым үшеуміз, тентегіміз ана жақта, үлкен балам Дәулет сабақта. Сонымен қыздар, маған тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер. Сіздер үшін тағы да осылай көптеген видео түсіретін боламын.